Алматы қорғасы тас жолы Батыс Еуропа, Батыс Қытай халықаралық дәлізінің соңғы сатысы болып табылады. Биыл көктемде басталған құрылыс бүгінде қарқынды жүргізіліп жатыр. Қазір кемінде 6 сағат жүретін жерге болашақта небәрі 3 сағатта жетуге болады. Қалай және қашан деген сұраққа әріптесім Алуа Махамбет жауап іздеп көрді. Батыс Еуропа, Батыс Қытай халықаралық дәлізінің ауқымды бөлігі Алматы облысы аумағы арқылы өтетін Алматы қорғас тас жолының ұзындығы 304 шақырымды құрайды. Бүгінде жол салушылар Қазақстан мен Қытайдың арасындағы шекараға жақындап қалды. Тек еліміз үшін ғана емес, өзгелерге де аса маңызды логистикалық жобаның тезірек аяқталуын баршамыз күтіп отырмыз. Барлығы бұл жерде 500-ден артық адам, 700-ге тарта техника жұмыс жасап отыр. Биылғы жылғы біз бұл жерде 2,5 миллион тонна жаңағы топырақ тасып, мына земполотноны жасап атырмыз. Келесі жылы бұл жерде осы жолда жаңағы проектный решениемен цементобетон, бірінші категориялық цементобетонды жол салынады. Қазақстан аумағындағы құрылысы жағынан қиынға соғатыны да осы Алматы қорғас тас жолы болып тұр дейді мамандар. Өйткені сазды және құмды жерлер көп. Болашақта жолды лай шайып кетпей осынды ескеретін тұстар бар. Сондықтан арнайы тор төселіп, барлығы жаңа технология бойынша салынуда. Мұнда отандық мердігер компаниялармен қатар шетелдіктер де жұмыс жасап жатыр. Бұл жолдың жаңағы стратегиялық мақсаты біздің Қазақстанның транзиттік потенциалын өсіру. Бұл жолды қосқаннан кейін бірінші категориялық жаңағы Қазақстан мен Қытайдың ортасындағы үлкен осы біздің мега проект іске қосылады. Алматы қорғас тас жолының құрылысына 20 миллиард теңге бөлінген. Жоба халықаралық қайта жөндеу және даму банкімен және республикалық бюджеттен қаржыландырылуда. Мұнда 4 жолақты автомобиль жолынан бөлек 56 көпір, 13 жол айырығы, 22 жол өтпесі және 460 су өткізгіш құбыр салу жоспарланған. 2016 жылдың соңына таман құрылыс аяқталады. Сонда Алматыдан Қорғасқа дейін 3 сағатта жетуге болады дейді Қазавтожол компаниясының басшылары. Алуа Махамбет, Ерлан Әбжанов, Алматы облысы.